Білім ғылымды оқу ағарту ісін дамытудың қоғамның патриоттық тәрбиесінің іргелі негізі. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев сайлау алды бағдарламасында осы бағытқа аса мән беріп еді. Біршама мәселені шешу жолын айқындап көрсеткен, тайға таңба басқандай тапсырманы биліктегілер орындай алды ма? Әріптесім саралап көрмекші. Мемлекет басшысы өзінің сайлау алды бағдарламасында білім саласындағы негізгі мақсаттарды айқындап берген еді. Қысқа мерзімде атқарылған шаруа көп. Мәселен, бакалавр студенттердің стипендиясы 20%-ға, докторантурада оқитындардыкі 15%-ға, ал техникалық және кәсіптік білім студенттердің шәкіртақысы 50%-ға артты. Сондай-ақ, биыл 25 жатақхана пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін тағы 19 ашылады. Мемлекеттің қамқорлығынан оқушыларда тыс қалып жатқан жоқ. Бастауыш сыныпта оқитын 1 400 000 балаға мектепте тегін ыстық тамақ беріледі. Ал әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан шыққан 463 000 оқушының әр қайсысына оқу құралдары мен мектеп формасын алу үшін 40 000 теңгеден берілді. Сапалы орта білім алу әрбір баланың мызғымас құқығы. Мұндағы ең түйінді сөз бұл сапа. Сондықтан білім сапасын жақсарту және мұғалімдердің біліктілігін арттыру ауадай қажет. Республика бойынша биыл 500-ден астам балабақша бой көтерді. 2-ден 6 жасқа дейінгі балалардың 90%-ы бүгінде мектепке дейінгі тәрбиемен қамтылған. Жыл соңына дейін жаңадан тағы 27 000 орындық балабақша іске қосылады. Оқу ағарту министрлігінің сарапшысы Назира Төлбасиеваның сөзінше, жүйелі жұмыстың нәтижесінде балабақшаға кезекте тұрғандар қатары азайған. Ата-аналар тарапынан жағымды пікірлерді айтатын болсақ, олар жаңа мектепке даярлау кезінде нақты қандай көмек алады, қалай баланы мектепке даярлау керек, қандай әдістемелік оқу құралдар бар, солар бойынша танысқандар үшін жағымды пікірлер айтып жатыр. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаев цифрландыру мен инновацияны енгізу мәселесіне баса мән беріп, IT секторды дамытуды тапсырған еді. Келешекте маман тапшылығы болмас үшін бүгінде кадр даярлау ісі қарқынды жүріп жатыр. Астана IT университетінің оқу және тәрбиесі жөніндегі проректоры Болатжан Құмалақовтың пікірінше, қазір бұл салаға қызығушы түлек көп. Десе де мықты кәсіби мамандарды әзірлеп шығуға әлі де біраз еңбектену керек дейді. Қазақстанның IT білім беру саласы осылай даму керек деп сенеміз. Және де ол солай дамып жатыр. Ол мүлдем болмаған нәрсе емес. Мысалы, қазір бір C программист деген бар, бухгалтермен жұмыс істейтін. Ол деген бағдарламашы оқып алады 4 жыл, сосын барып 5-6 жыл жұмыс істегеннен кейін бухгалтердің жұмысын түсінеді әрине. Бірақ та ол оны оқығаннан кейін емес, 5-6 жыл жұмыс істеген кейін біледі. Президент тапсырмасы бойынша студенттердің стипендиясы 2025 жылға дейін 2 есеге ұлғаяды. Ал жайлы мектеп ұлттық жобасы бойынша 2026 жылға дейін 369 жаңа форматтағы мектеп тұрғызылады. Динара Жарқынбек, Еуразия 1 арнасы.